Babası kimsenin dövedeki. Бұл танымал Сара апайдың сиам егіздеріне деген қамқорлығы. Я, олар әлемге әйгілі «Леди мен қаңғыбас» мультфильмінің кейіпкерлері. 1955 жылы жарыққа шыққан картина Уолт Дисней студиясының синемаскоп форматындағы алғашқы туындысы. Сұлу «Леди мен қаңғыбас» иттің қарым-қатынасын бейнелейтін мультфильм енді толық қазақ тілінде сөйлейді. Құдайым, ау сақтай бір. Кішкентай бала қандам. Картинаны дыбыстау ерен еңбекті талап етеді. Алдын ала аударылған мәтіннің көңілге қонымсыз тұсы дер кезінде өзгертілуі қажет. Ана ұзын болып кеткен жоқ па, қазір оған хабарласын. Оған қоса актер-актриса таңдаудың да өзіндік ережесі бар. Негізгі кейіпкерлерді біз кастинг арқылы өткіземіз. Біз бір кейіпкерге бір 3-4 дауыстан жазып аламыз. Одан кейін ол дауыстарды біз Disney компаниясына жібереміз. Ол кісілер бекітеді. Біздің ешқандай да ауыстыратын, немесе өзіміздің тағайындайтын хақымыз жоқ. Ол кісілер қалай бекітеді, міне осы дауысының мінезімен, тембрімен, келедау деген кісілерді өздері бекіткеннен кейін, біз студияда жұмысымызды бастаймыз. Қуаныш үшін балаларымыз бақытты болсын. Екінші санаттағы рөлдерді дыбыстайтын мамандар бірнеше кейіпкерді сөйлете алады. Ал басты рөлдерге жауапты актер-актрисаларда ондай мүмкіндік жоқ. Ал жақын күндерде әйгілі Маугли де қазақ тілінде көрерменге жол тартады. Ол Дисней компаниясының 19-шы толық метражды «Джунгли кітабы» мультфильмінің дыбысталу процесі толық аяқталған, эфирге шығуға дайын. Үндістанның Ну орманында өрбейтін хикая жылдар бойына көпшілікті баурап келеді. Ол енді Дисней компаниясының платина коллекциясынан 67-ші жылғы мультфильм. Дегенмен бұл әлемдік классика болғандықтан, осында контенттерді біздің өзіміздің балаларымыздың да көргені, қазақ тілде көргені меніңше өте құптарлық дүние деп ойлаймын. Экран тәрбие құралы. Сүйікті кейіпкерлер қазақ тілінде ұсынылса, кішкентай көрерменнің қаласына бөлінері сөзсіз. Өйткені Диснейдің кез келген картинасы ізгілікпен жақсылыққа үндейді. Ал ұлттық арна таңдаулы мультхикаяларды дубляждау жұмысын жалғастыра бермек. Болды, шағым деме, қой!